Е, дала қандай екен? Жаңа хикая туады. О, байдың үйі. О, құрметті бай, сен даланың ең жомарт адамы дейді. Әрине, мені бәрі таниды. Менде сиқырлы түйе бар. Ол жасырылған алтынды сезеді. Жомарт адамдардың алтынын 2 есе көбейтеді. Сиқырлы дейсің бе? Дереу көрсет. Қазір көрсет. Мен жомартпын. Міне алтын. Бай алтынды шашты, сен ренжігендей кейіп танытты, бұрылып кетіп қал. Бай алданғанын сезіп, Ой, ақымақ басым-ай, алданып қалдым ғой. Сараңдық бар жерде айла табылады. Ал достық пен мейірім бар жерде бақыт болады.